Мынау деген қарасай, мынау, ебать. Қазіргі менің үлкен бір мақсаттарымның бірі осы Естайдың өмірін 360 градусқа өзгерту, бүкіл майынан құртып, бір салмағы 80 85 килограмм таза ет қылып. Может, кім біледі, болашақта бодибилдингте жарысқа шыға ма, фитнес тренер бола ма. Мақсатым осыны арықтату. Сол үшін де осы контент жасап жатқан жайым бар. А бірақ Естай сияқты Қазақстанда қаншама толық кісілер бар да, солар да бізбен бірге қайталаса екен, хотя бы бір үйде жата бермей, 30 секунд болсын, 2 минут болсын, күнде тренировка жасаса екен деген мақсатпен контент жасап жатыр. Пресске арналған жаттығулар жасап тастайық. Топ 3 жаттығу пресске арналған үй жағдайында. Осылайынан, по идее, планкада 5 подход жаса, бірақ каждый подход максимально удержание болса, вообще күшті болады. Енді дәл жаңағына ускорение жасаймыз. Кеттік, бір, екі, үш. 30 секундта 5 подход істесең. Достар, біздің жаттығуымыз аяқталды. Маған тіркелуді ұмытпаңыздар.